Karay ödetken konağımızı ortağa şakırımız gelip tur. Men bu konağı şakırarda kalay şakırsam de oylandım. Didar Hamid'in enisi dep pe, älde Didar Hamid'i keyin Ulan Qasır'dın ağası dep pe. Däl hazır sizlerge türlü hit әндердин орындаушысы болып таныс болып кеткен Ulan Qasır Hamid ортаға шақырғымыз келіп отыр. Әнші, иә, қош келдіңіз, қайырлы таң. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Қара домбыраңызбен келесіз. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Сол жаңа айтып отырмын. Енді сіз қалай ойлайсыз? Didar Hamid'i Ulan Qasır'дың ағасы деп айтқан дұрыс па, әлде сізді де әлде Didar Hamid'in інісі деген дұрыс па? Енді ассаламу алейкум, қош көрдік. Біріншіден шақырғандарыңызға рахмет. Қайырлы таң. Didar Hamid ағам екен рас қой. Сондықтан Didar Hamid-тің інісі деп те. Didar Hamid. Былай былай береді. Енді былай сұрауым себебі дәл қазір сіздің мына Қызыл Раушан болсын, иә. Тағы да басқа жаңағы Yamahau деген әндеріңіз YouTube-те трендке еніп, миллиондап қаралым жинап, мың-мыңдап жылы лебіздерге бөленіп жатыр. Енді мен пікірлердің барлығын ақтарып шықтым кеше сол YouTube каналдардағы. Көпшілігі тек қана оны тыңдармандар ғана емес, тыңдармандардың ата-аналары да сізді жақсы көріп тыңдайды екен. Яғни сол заманға бір сапарлатып қайтқан секілді ме деген секілді бір әсер алатын шығар. Соңғы үш әніңіз сол жақтырмайсың ба, Yamahau, Қызыл Раушанда стиліңіз басқаша, оған дейінгі әндерде басқашасыз. Тура солай ауысып кетуге не себеп болды? Негізі ең бірінші мынау енді Қызыл Раушан 10-шы ән екен қарап отсам, оған дейінгі әндерім осы. Осы қазір қалай жүрмін, сондай стильде шығарған. Современный стиль ғой. Солай шығарып келдім. Заманауи, иә? Е, заманауи. Ол бірақ қатты бір не болмады. Кейін жаңағы продюсерім айтып жүретін. Ностальгияның жаңағы стилінде шығарып келесі осы. Именно Қызыл Раушанның жаңағы аранжировкасын бәрін деп. Сөйтіп шығарған стиль болды. Енді жаңағы қай әні әншінің хит болады, сол бағытпен кетеді ғой енді. Енді жаңа айтып отырсыз, үлкен кісілерге бәріне ұнап жатыр деп. Енді қазір мен қарап отырсам, ата әжелеріміз, ана әпкелерімізден бастап кішкентай балаларға дейін тыңдай деген. Сол ең қуанатын сол. Өйткені қай жерде көріп қалмасын, жаңа тойға барсақ та мен кішкентай балам сол таңда осы Қызыл Раушанмен атырып, түнде сол Қызыл Раушанмен ұйықтайды деп жатады. Енді негізі біздің де сол арманымыз сондай болған. Үлкен кісіден кішкентай балаға дейін тыңдайтын ән шығарсақ деген. Иә, Ұлан Қасыр, енді кейінгі әндеріңнің стилі де осы бағытта деп айтып кеттің жаңа. Жалпы көп әншілердің осы бір қателігі шығар, бір бағытта жұмыс жасайтын. Өсу жоқ, жалпы ізденіс жоқ. Енді мен осы негізі күшті қойдыңыз осы сұрақты. Жаңа Қызыл Раушаннан кейін Yamahau деген ән шығардық. Оның стилі тура жаңағы Қызыл Раушандікі. Міне көріп отырмыз, образ да сол. Дауысын шығарсаңыздар. Сұлу қыздар қайдасың сол баяғы, сенге жайлы естелік бал ғой әлі. Бірақ именно осы Yamahau дегенде біз Қызыл Раушанды жалғастырамыз деп Қызыл Раушан 2 деп шығарғанбыз. Иә, одан кейін енді бізге енді біраз кісілер жаңағындай қазір айтып жүр. Комментарияға да жазады екен. Бұл стильден шығу керек саған деген сияқты. Негізі жаңа айтып отырсыздар ғой басында. Мен бұған дейін заманауи стильмен де айтқанмын. Бірақ енді осы образ білмеймін, халыққа ұнап жатыр ғой. Жақтырмайсыңның стилін көріп отырсақ, ол мүлдем басқа негізі. Бірақ образ осы болды. Жоқ, жаңа айтпағым менің көп өстіп әншілер шығады хит болып бір әнмен, иә? Көп әншілер шықты осы таңға дейін бір жаңағы хит әнмен жарады, кейінгі әндері сол бағытта жүреді, неге өтпейді? Иә, ол сіз айтып отқан жаңағы мысалға бір сөз әнде өз сөзде атады ғой енді, аты да мысалға қалай айтса болады. Менде мысалы Қызыл Раушан болса, мен оны тағы бір көк раушан, жасыл раушан деп кету де шығар мүмкін қателік. Ал біз оны олай істемеуге тырысамыз. Енді стиль бір болса да, меніңше сөзі бөлек болу керек, әні бөлек болу керек деп ойлаймын. Сонда бір халықты жалықтырып алмау ғой негізі. Енді осы Қызыл Раушан әніне жазылар
жазылмасқа дейін жаңа Юрий Шатуновтың қазасы болды, сосын оның Белый розы деген әніне бір үндес болды ма деп ойлаймын. Одан кейін енді Қызыл Раушан әні шырқалғаннан кейін сол сіздің Қызыл Раушаныңызды қалап жүрген, қызығып жүрген адамдар табылмады ма? Қыздар қауымынан. Яғни фанаттарыңыз, жанкүйерлеріңіз көбеймейді ме деген келіп тұр. Негізі Қызыл Раушаннан кейін көбейді ғой, енді шыны керек. Енді жаңағы шынымен де Шатунов өмірден өткеннен кейін әні солай арналып жазылған. Жаңа ностальгия болып жатқаннан кейін Шатуновтың өзі ностальгия болып кетті ғой. Енді өмірден өтіп сол жаңағы әкелеріміз, аналарымыз билеген кезде Шатуновты да еске алып бір ех, сол кезде билеп едік қой деген сияқты бір рахаттанып билесінші деп шығарғанбыз. Бағыңды жалпы ашқан ән ғой, иә? Енді жаңа өзің айтып кеттің. YouTube арнасында өте көп қаралым жинады деп. Бәрімізге белгілі, YouTube арнасында табыс табады. Осы уақытқа дейін табыс таптың ба? YouTube арнасында енді... Неге күлдің? Неге күле бересің? Былай айтсам болады, YouTube-та біз енді... Қазір енді өз YouTube каналыма салып жатырмын. А, енді? Енді болғанда Қызыл Раушаннан бастап салдым. Бірақ бірінші бізде былай болды. Бізде екі клип бар Қызыл Раушанда. Біріншісі клип. Біріншісі мут видео. Екіншісі мут видео. Ол негізі мут видео да болмаған. Ол TikTok-қа арналып салған видео болған. Соны бәрі сұрап кетті. Сол видеолар қайда, сол клип қайда деп. Халық соны клип деп ойлапты. Соны бәрін қосып мут видео деп өзіме YouTube каналыма салдым. Негізі сол көп жинады. Бірақ мен YouTube каналыма қанша түспейді. Иә, қанша оқырманың бар? 80 мыңнан. 80 мың болып па? Табыс, а, иә. Сұңғырт қарағанда бір 70 мың болып тұрды ғой деймін. Енді, иә, былай айтсам болады, сол YouTube-тағы қаралымның арқасында бірақ сол табыс табылып жатыр. Халықтың ықыласы бар, сол қаралым бар, танымал мұрт бар дегендей. Дәл қазір енді барша көрермен біздің Ұлан ғасыр домбырасын неге алып шықты, бәлкім әнді арнайы ма екен деп күтіп отырған шығар. Тағы да біраз күте тұру керек болып тұр, өйткені біз шағын жарнамаға үзілеміз, одан кейін қайта қауышамыз. Қызыл Раушанды қызық орындап берейін. Бәрекелі. Тыңдайық. Қызыл Раушан тербеткен биялаңы, Олан сүйген ол гүлдер қияланы, Сенің де сүйген аруың Қызыл Раушан, Гүлім әсем Раушан. Қазақтың жанын жаулаған Қызыл Раушан, Хит болып бүкіл рекордты бұзып жарсаң, Өзіңе арайлым, хитім деп қараймын. Қазақтың жанын жаулаған Қызыл Раушан, қалардай болам көз жазып жүзімді алсам. Раушансыз той болмайды, той болса жай болмайды. Беу шіркін, бәрекелді, иә? Енді Дидар Хамидің інісі де бекер айтқан жоқпыз ғой. Осылай бір арнау айтып, өз өлеңіне өзі өлең арнаған өте тамаша болды. Енді білуімізше, сіздің алғашқы айтысыңыз үйде ағаларыңызбен болған екен, 5 жасыңызда, иә? 5 жасыңызда да осылай суырып салып айтыса бердіңіз бе? 5 жасымда енді ұйқастың не екенін... Әлде лақпай ұйқаспен кетіп жүрдіңіз бе? Иә, сондай болыпты. Мен негізі қазір қарап отырсам, ұйқастың не екенін білмедім ол кезде. Бірақ сонда да ағаларымнан қалыспайын деп, жаңағы келген ойымды әйтеуір жауап беріп айтса бердім. Енді есіміңізге оралғым келіп тұр. Ағаларыңыздың аты Айдар, Дидар, одан кейін сіздікі Ұлан ғасыр. Неге сіздің атыңызды осындай бір үлкен әдемі қылып қойды? Үлкен ағамыз бар тағы, Қабділманап деген. А, Қабділманап деген. Дидардан үлкені. Қабділманап, Дидар, Айдар, Ұлан ғасыр. Менің есім, мен 99 жылы дүниеге келген, 90-ның 2-сі. 2000 жыл жаңа ғасыр келе жатыр деп, жаңа ғасырдың ұланы болсын, жақсы азаматы болсын деп ырымдап қойған ғой. Ұлан ғасыр, енді жаңа біз... Ой, мына мысық жақсы көресіз ме жалпы? Иә, жақсы көремін. Мә, істейсіз ба? Домбыра... Не істелген ба соңыз?
Негізі Ұлан ғасыр жаңа үзіліс барысында өзі айтып қалды, мысық ұнайды деп. Ұлан ғасыр, енді алдағы жоспарда, мақсатта, енді тек қана тойларда, тек қана концерттерде емес, сонымен қатар жоспарың. Бәлкім бір қатысатын байқауларың бар шығар. Енді жоспарлап жүрген. Жоспар көп негізі. Байқауларға қатысқың келмей ме? Байқаулар болғанда енді жақында осы ол байқауда келем. Кавер шоуға қатыстық. Иә, біздің хабарламасында. Иә. Қатыстың ба? Қатыстым. Енді алда бар енді жоспарлар. Өзіміз жаңа концерт туры дейді ғой. Концерт беру жоспарда бар. Жаңа әндер. Кино түсіреміз ба деген де бір ой бар. Я айткен маған мына фильмдердегі, ой, бейнеклиптердегі сіздің рөліңіз, образыңыз қатты ұнап отыр. Енді бұл сұрақ қоралмас бұрын жаңа хабарды кавер шоуын орлайықшы. Қалай болды? Ән таңдау, жалпы сол жерде өзіңіз пір тұтатын, жақсы көретін әншіңіз Мейрамбектің алдында ән орындадыңыз. Жалпы қандай сезімде болдыңыз? Негізі өте бір жақсы сезім болды. Өйткені жаңа Мейрамбек ағаларымызды енді баяғыдан енді сол жібере салыңыз, еркелеп жатыр, өзінше бір бұзық енді сұхбатыңызға кедергі келтірмесін. Бұрыннан сол енді теледидардан ғана көріп келдім ғой, енді бала кезден жаңағы ауылда теледидар қосып жаңағы әнші ағаларымыздың бәрін көріп бір арман болатын. Енді бала кезден қызықтым осы өнер жолына, бірақ ойламаппын негізі бар ғой. Бірінші рет көрдім енді Мейрамбек ағамызды, бірақ бірінші рет көргенде солай алдында өнер көрсетемін деп ешқашан ойламаппын. Сондықтан өте жақсы сезім болды. Және міне Төреғали, Төрәлі ағамыз да келді ғой, қатысты. Сол кісінің әнін таңдағанмын негізі. Осы Болат дегеннен бастап бір түрлі қыз әні қатты ұнайтын өзі баяғыдан. Төреғали ағамыз да ұнатты, сыйлап жіберді. Иә, жаңа инстаграм парақшаңызда жекесінің кавер нұсқасы кәдімгідей айналымда жіберген. Сол кеше жарық көрді. Күшті сезім болды негізі. Тамаша деген әнді орындадым. Сол марқұм әкемнің жақсы көретін әні болыпты. Енді бізге сол жаңағы өнеріңіз өте ұнады. Оның ішінде бейнеклипке қайта оралсақ, әсіресе сол бейнеклиптің ішіндегі сіздің образыңыз бен билеу стиліңіз ерекше көзге түседі екен. Иықтарыңыз өте белсенді қозғалады екен. Қарап тұрып, иә, арнайы хореографтан сабақ алдыңыз ба? Иықтар бұрыннан бар ма өзіңізде? Мен негізі биге икем жоқ адам. Солай ма? Іші биге икем жоқ. Олай демес едім клипқа қарап отырып. Енді жаңа да тіпті. Жаңа керемет қозғалып жатсың. Қызылы Раушан шықты ғой. Жаңа айттым ғой, образ ойлап таптым деп. Сол кезде YouTube-қа жаздым. Жаңағы 90-шы жылғы тойларды. Сол кезде қарап отсам, ол кездегі жігіттер былай бір билесе қайтеді осында. Иә, көрсетіп бізге бір мастер-класс жасап жіберіңізші, паларын үйренейікші бізде. Маған иықты қозғаған қара жорғадан басқа қандай биді иық қозғауға болады деп ойлаушы едім. Енді сол ол кезде жаңағы былай билейді дегенде қарап тұрсам, иық. Біз сіз ортаға тұрыңыз, біз екі жағымызда тұра қалайық. Ал оянда билейін дейді. Сөйтіп қарап отырсам, иық бірінші қозғалады екен. Сосын кейіннен енді билеп бір араластырып жіберуге де болатын секілді, иә, шаңғыдай қозғалып бойыңызға бір қан жүгіріп серіп қалып қояды. Енді иә, сұхбат ары қарай жалғасады шағын жарнамадан кейін. Сондықтан тағы билейміз десеңіз, тағы билейміз. Таң берекелі болсын достар, біз жарнамада билеп те үлгердік, ойнап та үлгердік. Студияда Ұлан ғасыр Қами, сіздер жақсы көретін жақтырмайсың ба? Одан кейін Ямахау, Қызыл Раушан секілді әндердің орындаушысы. Сол әндерді тыңдап отырып, сөзіне де ерекше мән бергіміз келіп отыр. Ұйқастары жақсы келген, кейбір заманауи орындаушыларға қарағанда сөздің қадіріне кәдімгідей үңіліп тыңдауға болатын сондай әндер. Мирас Асан ғой, иә, сөздің авторлары. Сөзін жазған Мирас Асан. Қалай келеді екен өлеңдер? Енді жаңағы мен өзім жаңағы айтыстан шыққаннан кейін сөзге қатты мән беремін. Өйткені ертең бір сөзімде бір кемшілік болып жатса, енді айтады ғой, мынау айтыстан шығып не сөз жазып жүр деп, сөздері қандай болып кеткен деген сияқты. Неге өзіңіз жазбадыңыз? Жоқ, мен осыған дейін жазып келгенмін негізі. Иә, біраз әндеріңізде, жаңа 10-ға жуық әндеріңізде өзіңіз жаздыңыз. Өзім жазып келдім, бірақ именно осы Қызыл Раушанға жаза алмадым. Ой келмеді. Ол дұрыс болды деп ойлаймын меніңше. Өйткені мен жазсам ол басқаша шығар еді. Содан кейін бірақ Қызыл Раушан деген атты мен өзім таптым бірақ. Жаңағы Шатунов
Белый розы десе мен Кызыл Раушан деп айтам. Деп Мирас Асанға бердім сөзді. Ол кісі де жаңа қарағандылық жерлесім өзім. Ол кісі 1 сағатта жазып берді. Солай шыққан дүние. Келесі Ямахаудың да сөзін, жақтырмайсың деген де сөзін. Сол кісіге тоқталамын деп шештім. Енді жақ сағынасыз ба айтысты қайта? Айта барғыңыз келетін негізі, иә. Шақыратын кездер бола ма? Шақырат, енді бірақ қазір шақыру кішкене саябырсып қалды ма? Иә. Негізі сағынамын сонда да. Бірандай айтысқа шығып, арқан қозып, халық шулап атқаны бір сондай кездерді қатты сағынам. Бірақ негізі қиын айтысқа. Өзіме қиын. Еншіні Дидар ағаңызға беріп, қазірге сол кісінің рөлі деп қойып қойдыңыз. Бірдің бір ақын жетеді деп. Енді десе де, жаңа ақынға қара сөзден өлең ой деп жатады. Домбыраңды алып келдіңіз, арнайы арнауыңыз бар деп естідік. Соны мархабат деп көрермендерімізге арнасақ. Жақсы, қысқа бір арнау айтып берейін. Жар бастағанда жырым дөктім бабаның жолын жалғап бұрын көткен өмірдің өлең атты бақшасына өзімнің өнер атты гүлімдеккен республика күніміз қайтып келіп бар қазақтың көздерін күлімдеткен Ендеше мерекеміз құтты болсын, қазақтың бар даласын ой шіркін, дүбірлеткен әр айдың, ауар айдың, әр айдың, әр айдың. Оян. Оянға көз тігіп тұр алталашым, Бағымыз ел алдында артамашын. Шақырғандарыңызға көп рахмет. Деп ұлан қызыл тілді балталасын. Аймағың аман болып, ағайындар Toyların dumandarın oy şirkin tarqamasın araydım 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 araydım. Әппәр екелді. Я, әлде суып қалмаған екенсіз, бабыңызда тұр екен, бәлкім алдағы уақытта, бәлкім хабар арнасындағы айтыс жобаларында келіп қаларсыз. Енді тағы бір сұрағым келген мына бір дүние. Бейнеклипіңізде әрқашан қасыңызда екі адам ертіп жүресіз. Бұл қайдан келген идея? Ол екі адам кім? Сол екі адам негізі бүкіл сұхбатта бір қалып кетіп жүр. Сол айту өдейш. Айы айтады. Ол қысып тұр. Біріншісінің есімі Сырым, екіншісі Ақниет, Ако деп айтамыз. Сырым мен Ако сол өзімнің ауылымның жігіттері. Достарым. Біреуі аға дос, біреуі іні дос дейді ғой. Сол жаңағы ауылға барып басында ой болды. Қасыма жаңа екі досымды ертіп алып, олар бір билеп тұрса, жаңағыдай образда әйтеуір толық тұрып тұрады ғой деген. Енді кейін қарап отырсам, шынымен де үшеуміз бірге тұрғанды көп ұнатып қалған екен. Сөйтіп жазады, кейде жаңа концертке де осыларды алып шықсаң бөлек болар еді деп. Достарың. Иә, достарым. Кеше концертте жалғыз жүрдіңіз, ойлап қалам. Қасындағы жаңа хореограф жігіттер қайда деп қоямын енді. Олар бірақ мен енді қазір Алматыда тұрып жатырмын ғой. Олар Сол ауылда тұрып жатыр. Қарағанды облысы шет ауданы, Талды ауылы, өзімнің ауылымда. Енді алдағы уақытта сіздің гастроль сапарларыңызда бірге жүріп, тағы да басқа бейнеклиптеріңізде оларды көресіз. Бұйырса, иә. Ой, бар. Сұхбатқа да шақырамыз енді Ұлан ғасыра. Көп рахмет мына әніңізге. Әбден билеттік те, жұртты арнаттық, әбден бір сынап-сынап алдық. Иә, керемет эмоция үшін керемет. Иә, сіздерге рахмет. Көрермендеріміз риза шығар деген үміттеміз. Көп рахмет сұхбатыңызға. Күніңіз сәтті өтсін, шығармашылығыңыз ары қарай табысын жете берсін. Мен сіздерге де рахмет шақырғандарыңызға. Алдан қазір бізде шағын жарнама, одан кейін қайта ұшамыз.
Thank you.